Армысы көрімен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жарияшы мен Алия Шермағанбет. Италияға ресми сапармен барған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Италия президентімен келіссөз жүргізді. Тараптар екі ел арасындағы экономикалық, саяси және мәдени-гуманитарлы байланыстар жайын талқылап, әріптестікті нығайту жөнінде әңгімелесті. Кездесу барысында қазақ басшысы Италия Қазақстанның Еуропадағы негізгі сауда серіктестерінің бірі екенін атап өтті. Мемлекеттер арасындағы өзара сауда-саттық көлемі 14,5 миллиард доллардан асты. Алдағы жылдары тауар айналымы 20 миллиард долларға жетеді деген болжам бар. Римнен әріптесім Риат Шони сөз алады. Римдегі Квириналь сарайы Италия президентінің ресми 3 резиденциясының бірі. Бүгін бұнда қызыл кілем төселіп, құрмет қараулы ротасы сап түзеген. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевты Италия басшысы Серджо Маттарелла ресми түрде қарсы алды. Салтанатты рәсімнен кейін президенттер екі жақта келіссөздер жүргізді. Айта кету керек, бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Италияға жасаған алғашқы ресми сапары. Сондықтан да талқылайтын мәселе көп. Жалпы екі ел арасындағы қарым-қатынас жоғары деңгейде деп айтуға болады. Қазір Италия Қазақстанның әлем бойынша ірі үш сауда серіктесінің бірі болып табылады және Еуропалық одақ елдері арасында бірінші орында тұрғанда атап өту керек. Қазір екі ел арасындағы сауда-саттық 14,5 миллиард доллардан асты. Алдағы жылдары тауар айналымы 20 миллиард долларға жетеді деген болжам бар. Қазақстан негізінен Италияға мұнай, бидай, ферроқорытпа, көмір және титан сынды өнімдерді экспорттайды. Ал импорттың негізгі үлесі фармацевтика тауарларына тиесілі. Италиядан келген өнімдердің өсімі былтыр 22%-дан асқан. Тағы елге Еуропаның оңтүстігінен тракторларда көптеп жеткізіліп жатыр. Мұның барлығын тараптар бүгін үстел басында талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде мемлекет басшысы ретінде Италияға алғаш рет ресми сапармен келіп отырған және қонақжайлық көрсеткен үшін өз әріптесіне алғысын білдірді. Мен бүгін өзара мүддені көздейтін мәселелерді, атап айтқанда экономикалық байланыстарды дамыту және екі елді өркендетуге бағытталған қатынастарды нығайту, сондай-ақ халықаралық өзекті мәселелерді шешу жолдарын талқылағым келеді. Италия Қазақстан экономикасына қаржы құйып отырған ірі инвесторлардың бірі. Соңғы 18 жылда отандық түрлі салаға 7,3 миллиард доллардан астам қаражат тартылған. Біздің нарықта 300-ге жуық италиялық компания жұмыс істейді. Соның ішінде Eni кәсіпорны да бар. Eni көшбасшы компания. Біз екі жақты қатынастардағы жетістіктерді жоғары бағалаймыз. Біз олардың жұмыс істеуі үшін қолайлы жағдай жасауды одан әрі жалғастыра береміз. Дегенмен экономика бағытында ғана емес, мәдениет, туризм сияқты басқа да көптеген саладағы ынтымақтастықты дамытуға тың серпін беру қажет. Қазақстан мен Италия арасындағы ынтымақтастық өте табысты болатынына сенімдімін. Қасым Жомарт Тоқаев шетелдік инвесторлар үшін ел экономикасының әлеуеті зор салалары туралы да айтты. Қалталы азаматтар Қазақстанда жасыл энергетика бағытында жобаларын жүзеге асыра алады. Қазір елімізде бұл салаға басымдық беріліп отыр. Сондай-ақ екі ел президенттері Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қағидаттарын құрметтеу негізінде халықаралық қатынастар мен жаһандық қауіпсіздік жүйесін нығайтудың маңызды екенін атап өтті. Мемлекет басшысы орайлы сәтті пайдалана отырып, президент Маттарелланы Италияның үлкен жетілікке төрағалық қызметіне кірісуімен құттықтады. G7-нің ауқымды шараларын жүзеге асыруда табыс тіледі. Өз кезегінде Серджо Маттарелла Италия Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси және қоғамдық реформаларға үлкен қызығушылық танытып отырған атап өтті. Римге сапармен келген үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтты. Кездесу соңында қазақ басшысы Серджо Маттарелланы Қазақстанға сапармен келуге шақырды. Италия астанасы Римнен Риат Шони, Ерлан Наурызбаев, Бақытбек Нұртаев және Алмас Омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Италияға сапарын кәрі құрлықтағы басылымдар жарыса жазып жатыр. Олар екі ел арасындағы саяси және экономикалық байланыстың нығаюы ынтымақтастыққа жаңа серпін береді деп жариялады. Мысалы, Nova News басылымы Италия Орталық Азиямен сауда айналымын күшейтуге басымдық береді деп жазды. Ал қос алпауыт елмен шекаралас жатқан Қазақстан Еуропамен достық қарым-қатынасты жандандыруға ниетті делінген. Соның ішінде Италиядан инвестиция тарту жұмыстары жалғасады.
Анкрона сайты да осы сапар аясында Қасым Жомарт Тоқаев италиялық жетекші компаниялардың топ-менеджерлерімен кездесетінін жазып, инвестициялық келісімдер жасалатынын жариялады. Ал Вижнанда Global Trends сайтындағы мақалада Қазақстан президентінің ресми сапары энергетикалық секторды дамытуға деген нық қадамдар екен жазылды. Сондықтан екел өзара энергетикалық жобаларды жүзеге асыруға кең жол ашуы мүмкін делінген. Италия Қазақстан экономикасына қаржы құятын ең ірі инвесторлардың бестігіне кіреді. Бүгінде елімізде 300-ден астам италиялық компания табысты жұмыс істеп жатыр. Бұл жөнінде президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Италия министрлік кеңесінің төрағасы Джорджа Мелонимен кездесу барысында айтылды. Қазір екі ел арасында экономикалық қана емес, сонымен қатар мәдени дипломатия да қалыптасқан. Мысалы, былтыр Алматы қаласында Италия халқының мәдениет институты ашылды. Сондай-ақ бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Италияның министрлер кеңесінің төрағасы Джорджа Мелонимен де келіссөздер жүргізді. Римдегі Кей-Джей сарайда қазақ басшысын салтанатты қарсы алу рәсімі өтті. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Италия арасындағы тығыз саяси диалог, берік экономикалық ықпалдастық және табысты мәдени гуманитарлық байланыс орнаған атап өтті. Біз Италияның Орталық Азиядағы басты серіктесі болғанымызды мақтан тұсамыз. Екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастық қарқынды дамып келеді және қарым-қатынастарда одан әрі арттыруға мол әлеует бар. Италия Қазақстан экономикасына қаржы құятын ең ірі инвесторлардың бірі. Елімізде 300-ден астам италиялық компания табысты жұмыс істеп жатыр. Екі мемлекет арасындағы қарым-қатынастың деңгейі жоғары екен Италия үкіметінің басшысы Джорджа Мелони атап өтті. Ол өз кезегінде Қазақстан мен арадағы байланыстарды нығайтуға дайын екен жеткізді. Сіздің бүгінгі сапарыңызды қазақ-италиян қарым-қатынасын одан әрі өркендету үшін зор мүмкіндік ретінде қарастырамыз. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның жаһандық қауіпсіздік, өңірлік тұрақтылық, терроризмге қарсы күрес, климаттың өзгеру сияқты мәселелерге қатысты ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға дайын екенін жеткізді. Сондай-ақ президент Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Еуропа кеңесі және экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымы аясындағы ортақ мақсаттарға қол жеткізу үстіндегі екі елдің табысты ықпалдастығына тоқталды. Жалпы айта кету керек, Қазақстан мен Италия арасында мәдени дипломатия қалыптасқан. Былтыр Алматы қаласында Италия халқының мәдениет институты ашылған. Президенттің пікірінше, енді білім беру саласындағы серіктестік және туризм елдер арасындағы байланыстарды тереңдетуде маңызды рөл атқарады. Кездесу соңында тараптар бірлескен мәлімдеме қабылдады. Сондай-ақ бірқатар маңызды құжаттарға қол қойылды. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігі мен Италия Республикасының мәдениет министрлігі арасындағы өзара түсіністік туралы меморандум жасалды. Тағы екі елдің үкіметтері арасындағы екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қаза тапқан әскери қызмет жерленген орындардың мәртебесіне қатысты келісімге қол қойылды. Сондай-ақ Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы мен Италияның Eni компаниясы жалпы қуаты 247 мегаватт болатын гибридті электр станциясын салу жөніндегі бірлескен жобаны жүзеге асыру туралы келісімге келді. Италия астанасы Римнен Риат Шони, Ерлан Орысбаев, Бақытбек Нұртаев және Алмас Омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Қазіргі кезде сапалы контент пен сериалдардың мазмұны қоғам үшін аса маңызды. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин бүгін Алматыда Қазақстан және Хабар телеарналарына телехикая түсіретін продакшн компаниялардың өкілдерімен кездесуінде айтты. Жиынға сериал өндіретін 13 компанияның продюсерлері мен режиссерлері қатысты. Мемлекеттік кеңесші отандық нарықта сериал индустриясы жаңа қарқынмен дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар тәжірибелі продакшндар көбейді. Үлкен аудитория жинайтын сапалы өнімдер артқан. Креативті индустрияға мемлекет тарапынан қолдау ретінде биыл салық жеңілдігі бекітілді. Мемлекеттік кеңесші бұл жұмыс болашақта да жалғасатынын жеткізді. Продакшн компания өкілдері кинопрокат және шетел нарығына шығу бағыты бойынша мәселелерді көтерді. Қосымша құн салығының мөлшерін 12-ден 16%-ға дейін өсіру отандық өңдеу өнеркәсібінің табысы мен бәсекелестік қабілетін төмендетіп жібереді дейді мамандар. Бүгін мәжілісте жаңа салық кодексінің жобасы талқыланды. Ондағы толықтырулар мен өзгерістер 2025 жылдың қаңтар айынан бастап күшіне енеді. Қазақстан әлі импортқа тәуелді және қосымша құн салығының өсуі көптеген тауардың бағасына кері әсер етуі мүмкін. Елдегі 2 миллион кәсіпкерлік субъектісінің 5% ғана өндіріспен айналысады. Оларға қосымша шенімдік қажет дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері.
Поскольку вот это налоговое время сегодня загоняет. Біз салықты жеңілдетуге қатысты депутаттық сауал жолдадық. Өйткені бизнес өкілдеріне ауыртпалық түсіп жатыр. Біз бірыңғай салық енгізіп, мөлшерін 3-5% қылуды ұсындық. Сонда ғана кәсіпкерлік саласына қолдау көрсете аламыз. Алматыдағы бау-бақша бірлестіктері жарыққа жарымай отыр. Қалаға осылғанына 10 жыл болған кемпір қосақ, геолог, қарғалы, жайлау және ардагер саяжайының тұрғындары үнемі өше беретін кернеу тұрақсыз электр қуатын зерезап болған. Оған қоса ауысу да жиі тоқтап қалады екен. Тозығы жеткен желілерді жаңартуды сұраған тұрғындардың талабы қашан орындалады? Толығырақ тілшіміздің материалына. Бұл бау-бақша бірлестіктер бұрын Алматы облысының Қарасай ауданына қараған. 2014 жылы шаһардың шекарасын кеңейту туралы бұйрық шығып, бұл жерлер Наурызбай ауданына қосылады. Қалалық инфрақұрылымның қызығын көреміз деген тұрғындардың арманы әлі орындалмай келеді. Әсіресе электр жарығы жиі сөнеді. 2020 жылы тозығы жеткен электр желілері сот шешімімен иесіз деп танылып, қала балансына өтіпті. Бірақ одан да қайыры болмады дейді тұрғындар. Мұның бәрі өте қауіпті. Қара, бір столбының үстінен бір проводтың үстіне екінші провод жүріп жатыр. 220 вольт, но класса, мына жерде кішкентай балалар жүр. Тоғырып өлтіруі мүмкін. Енді ол алдын-ала алып, осыны қарап жөндеу керек қой. Үйлердің саны артқан сайын тартылған сымдарда көбейіп, шіріген бағандар қисайып кетіпті. Электр желісі жүктемені көтер алмаған соң жарық жиі өшеді екен. Қосылған күннің өзінде кернеу тұрақсыз. Бір ай свет болған жоқ, оның алдындағы біз көніп қалдық бәріне. Бір ай свет болған жоқ. Не телевизорымыз күйіп кетті, холодильник күйіп кетті, бәріміз көршілер бір-біріміз жазып жатырмыз, біреуі банияда тұрып жатырмыз, біреуі тағы да көршілердің үйіне кетіп қапты. Тозығы жеткен бағандар мен сымдарды қаладағы жарыққа жауапты компания өз балансына қабылдаудан бас тартыпты. Өздері ауыстырайын десе, тұрғындардың шамасы келмейді. Әйтеуір аудан әкімдігі қаражат бөлетін болып шешті. Сейчас получается 100 бағанды жөндеп орнын ауыстыру керек. Тұрғындардың қалтасы көтермейтін болған соң жергілікті билік жауапкершілікті өз мойнына алды. Коммуналдық балансқа өткізу жұмыстары осы жылдың күзіне дейін шешіледі. Әзірге бұл желілерге Алатау жарық компаниясы қызмет көрсете бастады. Бау-бақша тұрғындарының тағы бір проблемасы таза ауыз су. Қазір тау суын қолданады. Ол аязда қатып қалады, жаз болса жетпейді немесе лайданып кетеді екен. Аудан әкімдігінің өкілі жаңа су құбыры тартылғанын, жазда орталық су тазарту стансасына қосылатынын айтты. Аршын Кемелжан, Кенжан Мұраев, 24 кезет, Алматыдан. Елімізде көлік тізгін дегендер заңды жиі бұзады. Мәселен, олар былтыр жылдамдықты 4 миллион рет асырып, 2 миллион рет арнай белгілерді елемеген. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі Қайсар Сұлтанбаев мәлім етті. Сондай-ақ 300 мыңнан астам жаяу жүргінші де жол ережесін бұзған. Дегенмен, өткен жылмен салыстырғанда тіркелген деректер саны 20%-ға төмендепті. Ауыр сол құқық бұзушылықтар болып жатса, ол жерде тек қана айыппұл салу емес, мынау жүргізуші куәлігінен айыруға дейін және де қамауға алуға дейін шаралар қолданып жатады. Ал енді ұсақ түйек жол ережесін бұзу фактілері кезінде, ол кезде осы предупреждение деп жатамыз ғой, ескертумен де шектелу әкімшілік кодексінде көзделген. Соның бірі мынау 620-шы бап. Қазақстандық құрылысшылар құрылыс кодексінің жаңа жобасына наразы. Олар құжатта олқылықтар көп деп отыр. Нақтырақ айтсақ, жаңа жобада сәулет құрылысы мен қала құрылысына тиесілі нормалар біріктірілген. Ал сала өкілдері бұрынғы сәулет заңы сол күйінде қалу керек дейді. Жауапты министрлік сараланған құжатта шетелдік тәжірибе ескерілді деп отыр. Тараптардың уәждерін тілшіміз тыңдап қайтты. Жаңа құжат төңірегіндегі қордаланған мәселе бойынша құрылыс саласы өкілдері бас қосты. Атамекен кәсіпкерлер палатасына жиналғандар қызметті жүйелеуге арналған кодекс проблеманы шешпеді. Керісінше, жағдайды қиындатты деп отыр. Оған қоса құжат әзірлегенде пікірлері ескерусіз қалған. Сәулет құрылысы мен жаңағы қала құрылысы деген екі түрлі нәрсе. Қала құрылысына басқа бір кодекс жасау керек. Қала құрылысының кодексі ол мына жердің, қалалардың жаңағы зонированиесін соны реттейтін заң болу керек. Сол нақты түсініксіз бізде бұрынғы заң, жаңағы сәулет заңы қалу керек. Кәсіпкерлер бұл кодекс құрылыс жобаларын сараптау нарығын ашық түрде монополиялауға әкеп соғады деп алаңдаулы. Себебі осыған дейін бұл жұмыстарды мемлекеттік емес ұйымдар атқарып келген. Енді сараптау нәтижелерін мемлекеттік ұйым бекітеді. Противоречит друг другу.
Заңның баптары бір-біріне қайшы келеді. Ал құрылыс саласының мамандарын сертификаттауда өзін өзі реттеуші ұйымға беру туралы ұсыныс тіпті ақылға сыймайды. Мұндай нәрсе әлемде жоқ. Лицензия беру болса, бұрынғыдай жергілікті атқарушы органдардың құзыретінде қалып отыр. Салдарынан лицензия алып беремін деген жарнамалар хабарландыру сайттарында қаптап жүр. Жалпы заң жобасын әзірлеу барысында дамыған елдердің тәжірибесі де мүлдем ескерілмеген. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі болса, нормаларды енгізу барысында шет мемлекеттер тәжірибесін ескердік деп отыр. Құжат негізінен апаттардың алдын алу мен құрылыс саласын жақсартуға бағытталған. Жаңа заңда жеке сараптама ұйымдарын мүлдем алып тастау деген бап жоқ. Тек нысандардың маңыздылығына қарай мемлекеттік және мемлекеттік емес сараптамаға жатады деп бөлінеді. Мәселен, 5 қабаттан жоғары және халық көп жиналатын ғимараттардың жобаларына тек мемлекеттік сараптама жасалады. Бұл қауіпсіздік үшін қажет. Өйткені талай нысандардың қабырғасы құлағанын көз көрді. Бұған қоса Атамекен палатасы тарапынан 108 ұсынысты саралапты. 34-ін қабылдаған көрінеді. Цифрландыру мәселесіне үлкен көңіл бөлінген болатын, сонымен қатарына қазіргі заңнамада жоқ нормалар, бұл сейсмика байланысты төзімді және халыққа және немесе осы құрылысын салып жатқан нысандарға оның қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған жаңа нормалар және мына тұрғын үйлерді жалпы дербес-дербес емес, осы микрорайон, аула дейміз, соларды бір игеру мақсатында жалпы солардың кешенді игеру мәселелерді соған да көңіл бөлінген болатын. Құрылыс төңірегінде қанша дау болса да бұл әлі тоқ етер емес. Құрылыс кодексі күні кеше мәжіліс қарауына жіберілді. Енді депутаттар оны талқылап, одан әрі пысықтайтын болады. Сондықтан жобаға өзгерістер енуде ғажап емес. Даналиева, Айбек Ақшолақов, 24 кезет. Қоғамда вейпке құмарлық басылмай тұр. Үкіметтік емес ұйымдардың бірі мәселені зерттеп, сауалнама жүргізген. Нәтижесі көңіл көншітпейді. Астана мен Алматы сияқты үлкен қалаларда сауалнамаға қатысқан жасөспірімдер мен жастардың 80%-дан астамы вейп сатып алатынын айтқан. Қоғамдық қор былтырдан бері вейпсіз жастар жобасын жүзеге асырып келеді. Қоғам белсенділері бұл бағытта заңды қатаңдату керек деп есептейді. Қазір вейп дүкендердің саудасы қызып тұр. Біздің елде 21 жасқа толмаған азаматтарға сатуға тыйым салынған, бірақ бұл шектеу сақтала бермейді. Әйтпегенде электронды темекілер оқушылардың қолына тимеседі деген пікірде. Айта кетейік, әлемде 25 мемлекет вейпті сатуға заңмен тыйым салған. Қолданыстағы заңнамада осы мәселемен айналысатын органдар тарапынан жауапкершілік пен бақылауды арттырудың жалпы тенденциясы ғана бар. Жоба аясында ішкі істер органдары мен вейп-шоптар бойынша 40-қа жуық бірлескен рейд жүргізілді. 21 жасқа толмағандарға вейп сату туралы талаптарды бұзғаны үшін 14 әкімшілік хаттама жасалды. Сондай-ақ бірнеше қалада семинар өткіздік. Каспи теңізімен Қаракөлге қыстауы тиісақ олардың құстымауынан қырылуы қалыпты жағдай. Алматылық орнитологтар осындай мәлімдеме жасады. 90 айынан бері Маңғыстау облысы аумағынан мыңнан астам құстың өлектесі табылды. Мамандардың пікірінше сарқынды солардың құйылуы көлдердің биохимиялық құрамына әсер етпейді. Құстымауы үйрек пен қаз сияқты үй құстарына жығуы мүмкін. Мұның алдын алу үшін вакцина салдыру қажет дейді мамандар. Жалпы соңғы айларда облыс аумағына 50 мыңдай аққу ұшып келген. Олардың 2%-ы тұмаудан қырылып деген қорытынды жасалды. Вирус птичьего гриппа, он ориентирован на определенные виды. Вирус әдетте құстардың белгілі бір түрлеріне таралады. 2015 жылы құстымауы бұйра бірғазанда табылды. Алайда бір жерде мекен ететін қызғылт бірғазанға әсер етпеді. Демек, Қаракөлде аққулардың өлімі ерекше жағдай емес. Негізінен жас құстардың өлгенін көріп отырмыз. Бұл табиғи процесс. Құстымауын жұқтырудың шегі өткеніне қарамастан, аққулардың өлекселері әлі де табылуы мүмкін. Сол себепті дертті үй құстарына жұқтырудың алдын алу маңызды. Тайландта пиротехника зауытындағы жарылыстан қаза тапқандардың саны 23-ке жетті. Құрбандардың бірінің мүрдесі әлі күнге табылған жоқ. Алдын ала мәлімет бойынша опат болғандардың 16-сы әйел, 7-і ер адам. Олардың қатарында зауыт қожайынының әйелі мен баласы да бар. Әзірге қайғылы оқиғаның неден болған белгісіз. Дегенмен зауыттың лицензиясы болмаған деген дерек бар. Мән-жайды анықтау үшін ұзақ уақыт қажет болуы мүмкін дейді билік өкілдері. Ал жапа шеккен отбасыларға 8400 ақш доллар көлемінде өтемақы төленеді.
Оқиға орнында тірі жан қалмаған. Сол себепті жарылыстың қалай, не себепті болғанын болжау қиын. Бір ғана жолы сот медициналық сараптама жүргізу. Пәкістан Иранға соққы жасады. Иранның Сестан және Белуджистан провинцияларының саясы және қауіпсіздік істер жөніндегі орынбасарларының айтуынша, бүгін Пәкістан Серванда бірнеше зымыранмен атқылады. Соның салдарынан 3 әйел мен 4 бала қаза тапқан. Билік өкілдерінің хабарлауынша, опат болғандардың ешқайсысы Иран азаматы емес. Айта кетейік, бір күн бұрын Иран Ислам Республикасы Пәкістан аумағындағы сунит содырларына шабуыл жасап, 2 бала қаза тапқан болатын. Осы оқиғадан соң ресми Пәкістан қарымта соққының ауыр болатынын ескерткен еді. Ал Израиль әскері Ливанның оңтүстігіндегі Хизболла қозғалысының бірқатар нысанына зымырандармен соққы берді. Соның салдарынан Хизболланың 2 әскері қаза тапты. Тағы 6 тұрғын жарақат алған. Шабуылға жауап ретінде Хизболла тобы артынша Израильдің солтүстігін атқылады. Артиллериялық қарудың біреуі тұрғын үйге түскен. Зардап шеккендер мен көз жұмғандар туралы әзірге ақпарат жоқ. Ел жаңалықтарына ораламыз. Маңғыстау облысындағы Оймашы полигонында ауқымды оқу-жаттығу өтті. Жауынгерлік тактикалық жиын шынайы ұрысқа мейлінше жақын жағдайда ұйымдастырылды. Оған жуырда ғана әскери ант қабылдаған 200-ден аса жас сарбаз қатысты. Теңіз жаяу әскері әртүрлі атыс қаруынан, сондай-ақ бронды техника, зеңбірегімен пулеметтен бірінші рет нысана көздеді. Отан қорғаушылар бұған дейін қазармада алғашқы әскери даярлықтан өткен. Тілшіміз Талғат Ислам мұның сюжетін көрейік. Теңіз бригадасының бөлімшелері полигонда сап түзеді. Қорғаныс шебінде барлаушылар және жаяу әскерді қолдауға бағытталған БТР-82А маркалы соғыс машиналары тұр. Әрқайсының бортына 7 десант отырады. Бронды көліктердің экипажы 30 мм автоматты зеңбіректен нысана көздеді. Осы мезетте теңіз жаяу әскері атыс нүктелеріне бекініп команда күтті. Жаттығу бағдарламасына сәйкес қарсыласқа граната лақтырып, автомат және пулеметтен оқ жаудырдым. Нұсқаушылар атыс соңында нысананы дәл көздеген сарбаздарға жоғары баға қойды. На сегодняшний день теңіз бригадасының жеке құрамына қабылданған сарбаздар бұған дейін казармада сабақ оқыды, атыс қаруларын құрастырып, оқтауды үйренді, брондалған техникаларды басқару тетіктері және зеңбірегімен танысты. Міне бүгін олар полигон жағдайында атыс жүргізуді үйреніп жатыр. Тактикалық оқу-жаттығудың екінші кезеңі түнгі мезгілде жалғасты. Бұл жолы жауынгерлер снайперлік қарудан оқ атқан соң позицияны жылдам ауыстыруға дағдыланды. Біздің бір ай бойы жиналған, дайындалған теориялық жүзіндегі сабақтарымызды жақсы оқып, дәл осы сәтте практикалық жүзінде көрсетудеміз. Мен өз бақылау жаттығуын орындап, жақсы деңгейде көрсетіп, 5 деген баға алдым. Бұл уақытта осындай жаттығулардың арқасында мен өз қаруымның шебері болуға дайынмын. Теңіз жаяу әскері танкі жойғыш гранатометтен оқ атудан да шеберлігін байқатты. Айта кету керек, батыс өңірлік қолбасшылығы сарбаздардың жауынгерлік даярлығын жаңа жүйе бойынша өткізуді қолға алып жатыр. Бұдан былай оқу-жаттығулар ғимараттар арасында шынайы ұрысқа жақын жағдайда жиі ұйымдастырылады. Талғат Ислам, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, 24 KZ. Алматыда жалға беруші және ивент компанияларының екінші орталық азиялық конференциясы өтті. Іс-шара еліміздің ақпарат және мәдениет министрлігінің қолдауымен ұйымдастырылған. Конференцияға шоу индустрия, сахна режиссурасы, дыбыс және жарық компанияларының өкілдері қатысып жатыр. Бәрі орталық азия елдерінің нарығында жұмыс істейді. Оған елімізден өзге Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Ресейден қызметкерлер келді. Осы саланың білікті мамандары шеберлік сабақтарын өткізіп, тәжірибелерін бөлісті. Сондай-ақ сахна режиссурасына қажетті дыбыс және жарық қою кезінде қолданылатын жаңа құрал-жабдықтар таныстырылды. Конференцияның мақсаты инженерлердің біліктілігін арттыру. Біз болашақта театр мамандарының басын қосып осындай конференция өткізуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар, біздің компания мемлекеттік мекемелердегі мәжіліс залдарын жабдықтаумен айналысады. Мемлекеттік мекемелерге қызмет көрсететін мамандарға арнап, тағы бір конференция ұйымдастырамыз. Қазақстандық православтар суға шомылу рәсіміне дайындалып жатыр. Елдегі су қоймаларында ойықтар жасалды. Діни мерекеге дайындық шараларын құтқарушылар мен дәрігерлер қатаң бақылайды. Ақ халаттылар, жүрек қан тамырлары және жұқпалы инфекциялы аурулары бар адамдарға шомылуға болмайтынын ескертеді. Суға түспес бұрын дәрігермен кеңескен абзал.
ең бірінші ескеретін жайт адамдарда, яғни суға шомылғысы келетін адамдарда ешқандай диагноз болмау керек. Яғни ол хронический қандай да бір созылмалы, немесе қандай да бір жұқпалы аурулары болатын болса, ондай адамдарға суға шомылуға болмайды суық күндері. Әйел адамдарға қандай да бір созылмалы аурулары болса, жүкті болса, босанғаннан кейін мүлдем шомылуға болмайды. Егер денсаулығы қалыпты жағдайда, ешқандай ақаулары болмаса, суға түсе беруге әрине болады. Осы уақытқа дейін келіскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.